Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл Қаз Бизнес арнасы, бұл интернеттен ақша табатын канал. Достар, егер де интернеттен ақша тапқыларыңыз келсе, менің арнама тіркеліп, осы видеоға обязательно лайкты басуды ұмытпаңыздар. Және де сонымен қатар менің бұрынғы видеоларымнан схемаларды көріп, ақша таба берулеріңізге болады. Ал біз бастаймыз. Достар, бүгінгі видеода Телеграмдағы WorkBot, яғни алдыңғы видеода ұсынған WorkBot'тан ақша шығарғанымды көрсететін боламын. Бұл жерде, міне, «Старт» деген батырманы басу арқылы сіздер бұл жерде сайтпен өзімен танысатын боласыздар. Одан кейін «Заработать» деген батырманы басу арқылы сіздер капчаны шешесіздер. Одан кейін «Телеграм» деген батырманы басу арқылы мына жерде көріп отқандарыңыздай, әртүрлі вкладкалардан ақша табуымызға болады. Бұл жерде 58 рубль табуға болады екен. Бұл жерде ең тәттісі квест. Квест дегеніміз, міне, бұл жерге әртүрлі задание орындау арқылы сіздер ақша табасыздар. Мысалы, «Пригласить 10 активных рефералов, награда 3 рубля» дейді. Яғни сіздер өздеріңіздің 10 адамдарыңызды тартып, өздеріңіз 3 рубль алатын боласыздар. Яғни сонымен қатар басқа да квесттеріміз бар. Міне, «Пригласить 50 активных и награда 6 рублей» деген сияқты. Бұл жерде басқа да оңай түрлері бар, қазір көрсететін боламын. Бұның ең жақсы плюсы, міне, «Подписаться на канал» дегенде өзінің Work подписки деген каналы бар. Бұл жерде көптеген каналдарға подписаться жасау арқылы сіздер ақша таба аласыздар. Одан кейін «Вступить в группу», яғни группаларға вступить етіп, ақша табатын боласыздар. Бұл жерде минималкасы 20 рубль болады. Осы жерде минималка ақша жинап болғандықтан, біз «Личный кабинет» дегенге кіретін боламыз. Мына жерде основной баланс 0,07 копеек деп тұр менде. Міне, «Ожидается к выплате 20 рублей», яғни мен 20 рубль шығардым. Бұл жерде «Вывести» деген батырманы басу арқылы сіздер, міне, Кивиге немесе Payeer шығаратын боласыздар. Осы жерде Payeer өздеріңіздің номер счеттеріңізді жазасыздар. Одан кейін сіздерге, яғни, «Ожидается выплата» деп келеді. Достар, егер де осы ұнаса, заработок осымен ақша таба беріңіз. Сонымен қатар, міне, мына Get BTS деген бот. Бұл жерде біз личный кабинетке кіру арқылы майнинг арқылы ақша табамыз. Яғни бұл жерде прибыльдер қосылып тұрады уақыт сайын. Бұл жерде сіздер тек «Забрать» деген батырманы басу арқылы ақша жинап тұрасыздар. Бұл жерде мен 30 доллар жинаппын, яғни 50 мың сатоши. Бұл жерде минимальный сумма, көріп отқандарыңыздай, 100 мың сатоши. Ал біздің осы бір биткоин 61 мың долларға жетіп қалыпты уже. Яғни маған осталось, яғни 50 мың сатоши қалды шығаруымызға. Бұл жерде қалай ақша табуымызға болады? Яғни сіздер мынау алмаздар жинайсыздар, яғни «Бонус» деген батырманы жию арқылы «Получить бонус» дейсіздер. Яғни әр 4 сағат сайын 10 алмаздан 50 алмазға дейін ақша жинап отырасыздар. Ол жиналған ақшаны «Апгрейд» деген батырманы басу арқылы мына жерде тоқты жинайсыздар. Тоқ жинау арқылы сіздер, яғни опыт жиналады. Опыт жиналған сайын сіздердің, яғни мына жерде көріп отқандарыңыздай, прибыль в час көбейеді. Сол арқылы сіздер ертерек минималканы жинайсыздар. Бұл жерде неге мен бұны таңдадым? Көбісі бұны лохотрон деп те ойлайды, білмеймін енді, бір құдайға аян. Бұл жерде «Выплата BTS» деген өзінің общий группалары бар, 35 мың, яғни крупный десек те болады. Кез келген адамда Телеграм каналда 35 мың подписчик бола алмайды. Бұл жерде, міне, бір адам шығарыпты 15 октябрь, бүгін 17 октябрь. Міне, көріп отқандарыңыздай, 118 доллар шығарыпты. Міне, «Выплата с бота Get BTS» деп тұр. Яғни, достар, егер де ақша шынымен тапқыларыңыз келсе, кіріп жасап көріңіздер. Сіздермен болған мен, Газ Бизнес арнасы.